Төтенше жағдай басталғалы Құлсарыға 1000 тоннадан астам гуманитарлық көмек жеткізілді. Мұны төтенше жағдайлар жөніндегі жедел штаб хабарлады. Бүгінде Жылой аудандық гуманитарлық көмек орталығында азық-түлік таратуға 60-қа жуық ерікті жұмылдырылған. Құлсардағы штабтың жетекшісі Жанаргүл Шарғабаеваның айтуынша, бекетте азық-түлік қоры жеткілікті. Ал қоймадағы заттар кесте бойынша таратылады. 20 тонлық фурамен толып тамақ келеді. Қазір біз оны 4 пунктке бөлеміз. Сол 4 пунктке бөлінген тамақты таратып жатырмыз. Соның ішінде құс келіп жатыр, ұн, барлық тамақтар бар. Қазіргі уақытта 2 тонна, 1 тонналық және жарты тонналық тамақтар бар осы жерде.